Бельгия астанасы Брюссельдегі шеру жаппай тәртіпсіздікке ұласып, жүзден астам тәртіп сақшысы зардап шекті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, ереуілшілерден шамамен 30 адам жарақат алған. Шиеленісті ушықтырып жіберген бүлікші топ 70-тен астам көлікті өртеп, қиратып тастаған. Жергілікті билік осының салдарынан шамамен 1 миллион евро шығынға баттық дейді. Естеріңізге салайық, Брюссель жұрты елдегі қатаң үнемдеу шараларына наразы. Онысыны желеу еткен 120 мыңнан астам адам жаппай ереуілге шықты. Ашынған жұртты тарату үшін полиция көз жасаурататын газ бен су атқышты қолдануға мәжбүр болды.